Жамбыл облысының Тұрар Рысқұлов ауданында мүмкіндігі шектеулі балаларды оңалту орталығына қабылдамай жатыр. Мына ашылған орталық не үшін? Мысалы, здание бос тұр, да? Сонда біздің баламыз не өкіметке керек емес, не қоғамға керек емес. Қоғамнан тыс өмір сүру керек, да? Не, бізге отказной жазып бермейді. Отказной бер десек, не оны қағаз жөнде бермей отыр. Күтіңдер дейді, сонда біз кімді күтуіміз керек? Үш айдан бері сенделген ата-аналарды еститін құлақ бар ма? Кім жауап береді бұл сұраққа? Енді ашылған ол әлеуметтік бағдарламалар бөлім несімен, басқармасымен ашылған ғой. Бұл кісілер жергілікті атқару органдары атмосфера. Өкілдерін айтқанда неге шешілмей жатыр? Тек шешеді оның бәрін, облысек шешеді. Облысектің біз емес, мен секретарь ДКК, мен маған документтер келсе болды, мен тіркеп жаза беремін. Мүгедек балалардың мәселесін журналист Жазира Бегала дау-дамайсыз шеше ме? Дау-дамайсыз жұма күні КТК-да.